بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عقيدة سنمت إلى أشنر سنة قمت إلهيات نبوة سماعيات إلهيات الله تعالى وحدانية جلغزدقة الله تعالى صباته جائلة نبوة جائلة ақыреттік сенімдер бүгін біз нубуа тақырыбына тоқталамыз жалпы иман дегеніміз алла тағаланың есімдері сипат сипаттары сипаттарыменен бекіту және пайғамбар шариғаттан нені алып келсе сонымен бірге бекіту пайғамбарымыз жайлы құранда алла тағала былай дейді аузу юханар ей адамдар расында мен сендердің барлықтарыңа алланың елшісімін деді пайғамбарлық өзі екіге бөлінеді нәби және расул ә, нәби дегеніміз пайғамбар ә, пайғамбар өзі өзінен алдыңғы пайғамбардың ә, жолын ұстанушы ал расул дегеніміз өзіне кітап түскен, өзіне өзінде жаңа шариғаты бар сондықтан да ә, әрбір пайғамбар ол расул емес ал әрбір расул ол пайғамбар пайғамбарымыз әрі пайғамбар әрі расул болған ә, екеуінің де міндеті алла тағаланың дініне шақыруға бұйырылған имам тахауи рахималла пайғамбарымыздың пайғамбарлығы жайлы былай деп айтады расында мұхаммед алланың таңдалынған құлы және алланың таңдалынған сенімдісі және алланың риза қылынған елшісі деді бұл жерде имам тахауи Рахиманулла пайғамбарымыздың пайғамбарлық сипатынан бұрын құлдық сипатын айтты себебі адамдардың әдетіне қарсы болған сондай ақ онда бір иләһи мағана болған мұғжизалардың ашықталу кезінде адамдарда күмәнді кетіру үшін яғни ә, табиғи заңдылықтарға қайшы мұғжиза көрсетілген кезде адамдар да құдайға теңеу теңейтін тене, күмән пайда болады қалайша христиандарда ә, христиандар иса пайғамбардың ә, адамдарды өлген адамдарды ә, тірілткені ә, көзі көрмей қалған адамның көзін көрдіргені алапес ауруымен ауырғанда жазғандығын көріп құдайға теңегені сияқты ә, иса пайғамбардың иса пайғамбардың таңғажайып мұғжизаларының ең алғашқысы адамдардың әдетіне қарсы болған соның ең алғашқысы құранда бесікте жатып сөйлеуі болды ол жайында құранда алла тағала былай дейді расында мен алланың құлымын және маған кітап берілді және мені пайғамбар қылды деді бұл жерде иса пайғамбар өзінің алланың ұлы емес құлы екендігін ашық айтты сөйтсе де христиандар иса пайғамбарды құлдық сипаттан шығарып оған құдайлық сипатты бекітті имам тахауи рахималла сөзінің жалғасында уәмину және алланың таңдалынған сенімдісі деді расында алла тағала өзінің мұғжизасын күнәһарға өтірікшіге емес өзінің таңдалынған сенімдісіне ғана береді уа расулухулмрт және алланың риза қылынған елшісі деді бұл жердегі сөздің мағынасы, анху Алла мағынасыалла пайғамбарлығында разы болған деген сөз алла тағала بشامز ده وزنون عليه السلام ده تانو ناسب واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين